2000 жылдың қараша айында қазақтың аяулы қызы Мәдина Ералиева жол апатынан қаза тапты. Сол күн есіңізде ме? Бір шоковым состояние болдым. Одан кейін үйге адамдар жинала бастады. Елдің қабырғасын қайыстырған қайғылы оқиға қасақана жасалды ма? Оқиғаның куәгерлері не дейді? Алға кетті, содан артпен қайтадан шама сияқты. Сөйтіп мына жақта сай жаққа кетті ғой содан. Аунап түсті. Аунап түсті. Содан қараса музыкасы ойнап тұр өзінің. Әйнектің бәрі сынған, Мәдина жоқ. Ремін тақпаған екен түсті. Бүгін мына айналған кезде түсіп қалған байымын ешкім білмейді. Шамал қырлау жерде жатыр екен. Екеуміз жүгіріп келдік. Мәдина Ералиева туысқандары мен достарына қандай аманатын айтып кетті? Кейіннен болады айтты, бірақ сөзді айтты, қара деген, балама қара деген сөз. Орал машинада кім болған айтты ғой, ол туралы өмірде шын айтуға болмайды. Сол кетіп бара жатқан кезде маған ойлы көзбен қарап сарайра, үйде өзім бос деді. Аңыз әнші жайлы бұрын соңды айтылмаған ақпараттар. Астарлы ақиқатта. Жаңа маусым, бейсенбі күні, КТК-да.